И Как дела? все хорошо. Здравствуйте, как у вас дела? Ничего, нормально. Где остальные? Сейчас, секунду, подождите. Я сейчас включу, подождите немного. Давай, давай. Сейчас. Итак. Совершенствуются на постоянной основе. Мы призываем каждого гражданина принять активное участие. Да. Короче, соңғы жағын Алматының кадрларын аяқтау дейді. Алматы Нұрлытау, содан кейін общий Алматының дейтін аяқтасын, соңына қарай одан бастап. Назарет точкасын қоясың. Мына жерде анау қазгудың бетіндегі 3 жылға дейін алып тастайсың. Мынау баннерда прием документ дейді ғой. Соны алып тастау, қазуға қатысты кадрлар қойдық дейді. Қазудағы неге қатысты? Антикорға қатысты кадрлар ше, бірақ ана жерде енді басшылардың түрлі көрінуі. Так, мына жерде Facebook дегенде мен саған ссылкасын жібердім. Казгудың антикоры бар екен. Соның Facebook несін қоясың, баннер. YouTube деген Әл-Фараби TV-дің баннерін қоясың. И міне. Осылар, Все, есть, да, запись? Да, запись есть. Ага. Так, в прошлом уроке мы проходили... Историю фотографов, кажется. Это было нашим домашним заданием. Типа рассказать про самых известных фотографов нашей страны, кажется. Так, теперь мы сегодня начнем, получается... Так, сегодня у нас 16, да? Так, есть часть. Интересно, где остальные, а? Что, им пофиг, что ли? Я сейчас, секунду. Так. Как ты понимаешь, фотокомпозиция, а? Понятие фотокомпозиции или термин фотокомпозиция, как ты понимаешь? Нортлек, слышь? Что-то у нас сегодня связано. Тяжело, да? Подключаться. Давай, я сейчас типа попробую до них дозвониться. Я, правда говоря, не знаю. Ну, это не важно. Это, как сказать, это не твои проблемы, да? Хотя ты за своих сокурсников, да? Но я это все понимаю. Но самое главное, они должны были поучаствовать на занятиях, да? Чтобы соответствующий балл получить. Ну ладно. Так, сегодняшняя тема у нас фотокомпозиция. Что это такое? Композиция? Угу. Ну, наверное, это настройка, ну, имеется в виду. Это типа то, что позволяет реализовать тебе художественную идею. Ну, то есть правильный подбор ракурса, допустим, для фотографии, Правильно, для той или иной да. фотографии. Ага. И самое главное, солнечное освещение, да, или на улице? Ну, допустим, правильное использование перспективы для фотографии. Ну, то есть ты, допустим, фотографируешь так, чтобы, ну, была как перспектива, когда ты фотографировал, допустим, сверху вниз, или же
Ну, в общем, что-то в этом духе. По идее, это ракурс съемки. В общем, как я думаю, я, по правде говоря, не знаю, что это, но мне кажется, что это именно та же самая, но мне кажется, это та же самая композиция, что и в обычном рисунке. То есть подбор нужной перспективы, подбор нужного ракурса для создания фотографии. Угу. Так. Нуртлек. Так, домашнее задание. Это, которые, если ты в Алмате находишься, в Алмате очень много памятников. Их надо фотографировать с разного ракурса. То, что ты говоришь, это ты должен показать в деле, то есть в своих работах. Понятно, да? Это наше домашнее задание, да, сейчас? Да. Имеется в То виду есть, следующее домашнее задание. да, Наше следующее домашнее задание, да? На следующее следующей домашнее неделе. задание, именно она связана с сегодняшним тематикой, сегодняшней композиции, фотокомпозиции. Поэтому надо подобрать памятник, который находится в своем городе. Я здесь написал Алматы. Если ты находишься в Алмате, тогда вот в Алмате, где тебе удобно, близко, ну, сейчас связано с карантином, я это говорю, надо найти памятник, потом надо сфотографировать. Надо учтить композицию, фотокомпозицию. Как ты в вертикальном положении или в горизонтальном положении, как тебе удобно, как памятник расположен, и туда как попадает солнечный свет, все, и какие цветовые гаммы надо, как сказать, подобрать, да? То есть, может быть, утром, может быть, вечером, может быть, днем. Какой момент надо ловить этот, чтобы интересно, красочно вышла твоя фотокомпозиция. Понятно, да? Поэтому минимум 5 фотокомпозиций вы мне должны отправить. То есть, в принципе, один памятник, но с 5, с 5 ракурса можно сделать. 5 раз. С 5 точки, скажем так, да? Понимаешь? Не слышно? Да, понимаю. Ага. Общий план, может быть, крупный план, может быть, детали какой-то, да? Сбоку, фронтальный. Я не знаю, какой памятник ты выберешь. И на исходе из этого получается разные ракурсы. То есть допустим, то есть нам именно 5, то есть, извините, вопрос. Нам нужно Один. нам нужно сфотографировать 5 памятников и 5 ракурсов к ним? Нет. Или... Один памятник с 5 ракурсов. Понял, да? То есть спереди, получетвертый, фронтальный, общий план, крупный план, детальный план. Понимаешь? Надо учтить, иногда крупные памятники, например, возьмем, далеко не будем уходить, да, вот памятник Аль-Фараби, который вот у нас в университете находится. Там, например, можно снимать с разного ракурса. Спереди, издалека, например, один ракурс, да? Сбоку полчетвертый можно взять 2, с другого ракурса 3, так? Потом прямо сбоку можно взять 4. И в конце, сзади у них есть авторы написано. Кто это сделал? Понятно, да? Слышно? Да, я слушаю. Угу. Теперь понятно?
Ақбөбек. Да, теперь понятно. Ақбөбек қалың қалай? Біздің бүгінгі сабағымыз фотокомпозиция түсінігі. Фотокомпозиция дегеніміз не? Және фотокомпозиция деген қалай түсірілу керек? Соның мен қазір уақыт тығыз болғаннан кейін мен сендерге бірден тапсырма беріп жатырмын. Енді мынау силабус алдында жасалды ғой. Біз ойладық осы семестрде офлайнда оқитын шығармыз. Бірақ өкінішке орай әлі карантин болғандықтан мына жерде силабуста жазылып тұр. Алматы қаласындағы ескерткіштерді фотоға түсіру деп. Енді сіздер өз қалаларыңыздағы бір ескерткішті аласыздар, бір ескерткішті. Соны 5 ракурс жасап түсіріп жібересіздер. 5 ракурс, Иә. Жаңа айтып отырмын ғой, алдынан, жартылай қырынан, екінші жағынан қырынан, жартылай қырынан, артынан да түсіру мүмкін болатын шығар. Білмеймін ғой, әрбір кейбір ескерткіштер олар былайша айтқанда 3 өлшеммен өлшенеді ғой. Иә? Ені, биіктігі және қалыңдығы дегендей. Сондықтан ол жерде әртүрлі ракурстан түсіруге болады. Соның мен жаңа айтып жатырмын, оның соңында жасаған авторлар алып тұрады кейде. Мүсіншісі осындай, сәулетшісі осындай деп, яғни кто там скульптор, кто там архитектор. Иногда вот внизу, сзади или сбоку написано будет. Вот сол моменттерді надо ловить. Сол сәттерді сендер фотоға түсіріп, қалай болса солай емес. Сендер ол ескерткішті, бірінші ескерткішті таңдайсыңдар, сонан кейін оны қай уақытта түсірген ыңғайлы. Күн қай уақытта оған дұрыс түседі. Иә? Қазіргі кезде әлде жапырақтар шыға қойған жоқ шығар, бірақ дегенмен де кейбір парктерде, мысалы ескерткіш түсіретін болсаң, талдың көлеңкесі бетін жауып қалады, иә? Ол мысалы сен түсірген кезде картина, жаңағы фотокомпозицияңдағы ескерткіштің беті дұрыс көрінбей қалуы мүмкін. Сондықтан беті дұрыс көрінетін сәтті алдымен бір қарап өтсеңдер, күн қай жағынан түсіп тұр, яғни түрі дұрыс көріну керек. Сол сәтті біз фотоға түсіруіміз керек. Және фотоға түсіргенде де ол композициялық жағын міндетті түрде ойлануымыз керек. Ол жаңағы сенің объективің, ол смартфон болсын, фотоаппарат болсын, иә? В принципе, бәрібір. Ең бастысы сенің жаңағы объективіңе жаңағы ескерткішті дұрыс орналастыру керек. Сондықтан осы тапсырманы орындасаңыздар, және Ақбөбек, сен ана өздерің чаттарыңа жазыңдар, или осы пленер чатына жазшы. Тақырыпты түсіндің ғой, иә? Бүгінгі тақырып фотокомпозиция, үй тапсырмасы өз қалаңдағы бір ескерткішті фотоға түсіру. 5 ракурстан. Түсінікті, иә? Өткен тақырып бойынша кім сөз өткізген жоқ? Қазақстандық атақты табиғат фотографтар деген реферат бойынша. Соны бүгін өткізіңдер, мен бал қояйын. Келістік па? Өткен тапсырмаларым бойынша. Сондықтан ертең ұятты болып жүрмейік. Осыған дейін жақсы қарым-қатынасты болғаннан кейін, ары қарай осы курсты біз аяқтайық сонымен. Келістік па? Бүгін үлкен шара өтуші еді, соған қазір бізде дайындық болып жатыр, сондықтан мен бүгін ертерек аяқтауға мәжбүр болып отырмын сабақты. Ең басты тапсырманы алдыңыздар. Иә? Үй тапсырмаларын сендер жіберіңдер. WhatsApp-қа деппін, в принципе, WhatsApp-қа да болады, иә, жаңағы PDF форматта болсын, Word форматта болсын, жаңағы сөздеріңді жібермегендер жіберіңіздер. Мен балдарыңызды қойып тастайын. Келістік қой? Нұртілек, тебе понятно? Если кто не сдавал, я сейчас просто не знаю. Мы вот вчера до поздно ночью работали, и сейчас вот с утра работаем. Завершаем один видеоролик. Сегодня у нас вот через час. Ау. Жақсы онда. Мен сендердің үй тапсырмаларын күтемін. Жақсы.